Вирус жұқтырғандар ең көп анықталып жатқан Алматыдағы инфекциялық ауруханалардың бірі. Азық-түлік қабылдайтын кезекші тоқтаусыз жұмыс істеп жатыр. Келіп кетіп жатқандар көп. Олардан ауруханадағы жақынының хәлін сұрадық. Суббота күні кірген. Тәбінесі түсіп көтерілмей жатыр дейді азыр. Иммунитет төмендеп кетті дейді. Қалай ауырды ол кісі? Қалай ауырғанда ол өттен операция алмай ағамыз ғой. Сонан білмеймін енді қалай неғылған. Больницадан неғып келді ма, сол мазасы болмай скорый шақырып еді, содан анықталды ол не. Ему 70 лет, у него поднялась температура, вот, сдал анализы, тест отрицательный был, а потом прошел КТ, я его на КТ отправил, и на КТ показало повреждение в легких. Все, вызвали скорую. Как вы мчат? День саулы халай газер олысын. Жақшы деді ғой. Қанша күн бұрын кебеді? Бір жеттен асты. Аурухана басшылығы іште орын толыңқырап қалды, бірақ ресми ақпарат айта алмаймыз деді. Екі жақты пневмониямен ауруханаға түсіп емделген экономист Мақсат Халық Алматыда жағдай қиын дейді. Ауруханада орын тіпті жоқтың қасы. Сөйтіп әрең дегенде бір орын тауып ауруханаға жаттым. Әрине қатты ауырып түстім. Үш күн есімді әрең жинадым. Үш күннен кейін ғана барып жағдайым жақсарды. Дәрігерлер уақытылы барлығын қарап жатыр, әбден үйренген, біледі қалай жұмыс жасау керек екенін, қалай емдеу керек екенін. Бірақ бір қиын жағдайлары бар, адам саны көбейіп кеткен кездерде дәрігерлер үлгере алмай жатыр. Денсаулық сақтау басқармасы қаладағы ауруханалардың жартысынан көбі толғанын, 6000 адам үйден емханаға келіп кетіп ем қабылдап жатқанын айтады. У нас в инфекционных стационарах задействовано... Бізде инфекциялық стационарларда 6000 төсек орын бар. Қазір оның 58% бос емес. Осы стационарлық емдеу бөлімінде 3872 науқас бар. 772 пациента на стационарном лечении. Нұрсұлтандағы инфекциялық ауруханалардың да 60% толған. Бұл көрсеткіш Қазақстан бойынша 41%. Министр Алексей Цой жансақтау бөлімдерінде жатқан науқастар 2,5 есе өскенін мәлімдеді. Науқас саны көбейген сайын өлім де жиілеген. Кейінгі күндері Қазақстанда күн сайын COVID жұқтырған 2,5 мыңнан астам адам тіркеліп жатыр. Манас Қайыртайұлы, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.